Байғанинның Қопа ауылдық округінде осыдан 20 жыл бұрын мектеп бітірген түлектер жиналып, керемет тарту жасады. Туған жерге тағызым акциясы аясында Ебейт ауылындағы саябаққа елтаңба әнұран тақтайшаларын орнатты. Бұл түлектер үрдісіне айналған игі іс. Бәрі жылда осылай туған жерге тарту жасайды. Салтанатты шараға аудан әкімінің орынбасары, ауыл әкімі, тұрғындар, оқушылар да қатысты. Өскелең ұрпаққа үлгі болатын іске барша ауылдастары дән риза. Бәрі концерттік бағдарламаны тамашалады.